Аса қамқор, ерекше мейірімді Алланың атымен бастаймын. Аят. Сонда олар төбелеріндегі аспанға бір мәрте болса да зер салып қарамай ма? Сөйтіп, біздің оны қалай көтергенімізді және жұлдыздармен қалай безендіргенімізді һәм онда титтей де сызаттың жоқ екенін көріп ғибрат алмай ма? Хадис. Өлімді ең көп еске алғандар, әрі өздеріне келместен бұрын оған ең көп әзірлік жасағандар, міне, солар ақылдылар. Дұға. Адам баласына берер зияны ең ауыр нәрсе не екен деп ойладым. Сөйтсем, ол ғапылдық екен. Ғапылдықтың адамға тигізер зиянын, сірә, тозақ оты бере алмас. Уа, Раббым, бізді ғапылдық ұйқысынан оята көр. Мақал. Адам жасында тойшыл, қартайғанда ойшыл.